Xitoy kommunist partiyasi Xi Jinping bastagan biylik apreldin 3-chi sessiyasi Amerikaga, Aqsarayga, Trampga Liu He bastagan Xitoydun delegatsiyasin jiberip, tez arada Xitoy men Amerika arasindagi savdoga qaqtigisni toxtatuvun umid etdi. Osmin biyil 3-chi ret Xitoydun prezidenti Xi Jinping Ақштың президенті Трампқа ашық хат жазған үшінші рет хат. Бірақ Америка және Трамп бұны бас тартты. Өйткені қазіргі жағдай Америка штат үшін тиімді болып тұр және экономикасы алға басып, жан жақты көрсеткіш бойынша Американың экономикасы қалпына келу үстінде. Ал керісінше Қытайдікі күннен күнге құлдырап ыдырау үстінде. Қазірге дейін Қытайдың базарынан шегініп шыққан Американың ірі кәсіпорын серіктік компаниялары 60%-ға жетті. Қалған 40%-ы бақалау үстінде қазіргі мына Қытай мен Американың сауда қақысының келешектегі бағытына қарай әрекетін көрсетеді, қимылын планын. Ал қазір Америка Индия, Вьетнам, Таиланд, Индонезия, Филиппин деген сияқты басқандай Азия елдерін нысанаға алып отыр. Қытайдың орын басып, осыларды келешектегі, яғни өнеркәсіп базасына айландырмақшы. Ал Қытай үшін ең үлкен базар әрине Америка. Америкасыз Қытайдың ешбір тавары өтпейді. Яғни Қытайдың 40% тавары тікелей Америкаға кіру арқылы, сонымен сыртқы экспорт арқылы ақша тауып отыр. Сонымен қатар Ресейде Қытайға қарсы әрекеттер жалғасуда. Әсіресе бұл 2 жылдан бері Байқал көлдің дауы жалғасу үстінде, тіпті де одан әкесі Ресейде халық арасында қоғамда Қытайға деген өшпенділік, Қытайға деген қарсылық күннен күнге күшейіп келе жатыр. Ал осыны Ресейдің Мәскеудегі билік кең қалпында пайдаланып, Америкаға деген достығын жақсарту үшін жасап отырған білдірді. Ал Еуропа парламенті де жақында Қытайды жобаға кіргізіп, Ресейге жақындап, Қытайдан алыстап, келешекте Америка, Ресей және Индия барлығымен бірлесіп, Қытайға қарсы план жасап жатыр, жоба жасап жатыр. Индия жақындағы Пакистан мен қақтығыстан көйін Қытайға деген өшпенділігі наразылығы тіпті де күшею үстінде, Америка мен және Жапония мен Еуропа одағымен бірлесіп, Қытайға қарсы әрекетті жүргізу үстінде, дайындау үстінде. Қысқасы күннен күнге бүкіл әлемде жер бетінде негізгі елдер Қытайға қарсы ұйым одақ құру барысында қазір. Бұны біз ағылшынша бұны қалқарады Global Anti-Chinese Movement дейді. Әлем деңгейдегі Қытайға қарсы әрекет деп айтады қазақшасы. Ал өздеріңіз білесіздер, жақынғы 1-2 жылда Қытайда завод партлап кету, немесе астық базасы өртеніп кету деген жағдай өте көп кездеседі. Әсіресе осы 2 жылдың ішінде. Көп адам түсінбейді бұны қайсыз артында қандай жасырынды күш істеп отыр, немесе табиғаттың себебімен, немесе басқарудың әлсіздігінен себебімен деп кісілер оны көп түсінбей отыр. Шын тойтқа келсе, оның бәрі қолдан жасанған Қытайдікі. Неге десеңіз, 1950 жылдан бастап Американың Қытайға жасаған жобасы бойынша Қытайдың бүкіл астығын шетелден импорт арқылы кіргізуге айландырмақшы болған. Ал сол заманда солай планды құрған, кейін соны 80 жылы Қытайдың Дэн Шаопин деген адам билікке шыққан соң реформа жүргізу деп сыртқа есік ашу. Сол кезде Американың мына жаңағы сол кезде Американың компаниялары Қытайға кіріп, және инвестор ретінде, спонсор ретінде қаржы жағынан көмектескен, және көптеген технологияны кіргізген.
Ал осының барлығы түкелей Америка мен Қытайдың арасындағы байланысты тығыз байланыстырған. Ал бүгінгі дәреже жеткенде Қытай өзінің астығын қамтамасыз ете алмай, керісінше Америкадан, Еуропадан және басқа елден астық сатып алып отырған жағдай бар. Ал базада тұрған астық жарты жылға ғана жетеді, яғни 5 ай 15 күн деген сөз. Егер де шегара жабылып Қытайдың астығы сырттан кірмейтін жағдай болған кезде Қытайдың базасындағы астығы жарты жылға жетеді, яғни ары қарай жарты жылдан кейін бүкіл Қытай елінде аштық жарияланады деген сөз, яғни ашаршылық болады. Ал осыны біліп отырған Қытай билігі Америкамен келісім шартқа келуге мәжбүр болып отыр. Өйткені бұны Америка әлдеқайда жоспарлап қойған, Қытайды, яғни бұлар бұрын ауыл шаруашылықпен шұғылданған ел болса, оның системасын бүкілдей басқашаға өзгерткен, біз өнеркәсіппен дамимыз деп. Ал шын туайтта Қытайдың өнеркәсібі әр қашанда Еуропа елдерімен, Америкамен, Канадамен, Австралиямен, Жапониямен, тіпті Ресеймен де тең деңгейде емес. Оның жаңағы негізі өте әлсіз, көптеген 40 жылдан бері тек ұрдаумен елдің технологиясын ұрдаумен ғана қимыл әрекет болған. Яғни бұның фундамент дегенде, біз егер үй салған кезде фундамент болса, сол фундамент дәрежесі өте төмен. Енді бұның бәрі қысқаша қара сөзбен айтқанда, бұның бәрі көбік болып есептеледі. Көбік жарылған күні бұның бәрі құлайды деген сөз. Ары қарай өзінің жаңағы бұрынғы ата кәсібі ауыл шаруашылық, онысы әлдеқайда күл талқан шыққан. Енді сырттан, яғни Америка және басқа мықты елдер, Еуропа мысалы, Канада, осылардың жасап қойған қағидасы бойынша ғана іс-әрекетке барады. Егер осының бәріне қарсы келетін болса, Қытай өзінің экономикасын тез арада азғантай уақыттың ішінде өз қолымен күл талқан шығаруы мүмкін. Яғни бұл кезінде Секенің айтқан Қытай құдай емес деген сөздің терең мағынасы осы.